Елімізде коронавирус індетінен тағы 6 адам көз жұмды. Қайғылы жағдайдың 4-і Нұр-Сұлтан қаласында тіркелді. Тағы 2 марқұм Қарағанды мен Батыс Қазақстан облыстарынан екен. Жалпы Қазақстан бойынша дерттен 67 науқас қайтыс болды, ал вирус жұқтырғандар саны 13,500-нан асып кеткен. Оның 8345-і емделіп шықты. Алматыдағы теміржол вокзалдары карантин талаптарын жеңілдетуде. Алыстан асығып келе жатқан ағайынды күтіп алуға, сапарға шыққан жақынын шығарып салуға рұқсат берілді. Бірақ санитарлық ережелерді естен шығармау керек. Қазір біздің тілшіміз Алмас Садуақас Алматы 2 теміржол бекетіндегі жағдаймен таныстыруға дайын. Алмас, қайырлы күн. Вокзалдағы санитарлық талаптар қандай? Келіп кетушілер де көбейген шығар. Саламатсыз ба, аларымыз құрметті көрермен. Алматыдағы нөмір 2-ші әйгілі теміржол вокзалы. Дәл осы жерден алматылықтар алыстан Алматыға асығып жеткен ағайындарын күтіп алады. Және еліміздің басқа өңірлеріне, басқа қалаларына жолға шыққан жақындарын, әріптестерін, туған туысқандарын, сапарға шыққан жақындарын шығарып салады. Бұл негізі бұл вокзал, яғни қауышатын, яғни одан кейін әрине шығарып салатын ең негізгі мекендерінің бірі. Айта кетейік, Алматыда 2 вокзал бар. Бірі осы мына Алматының орталығында орналасқан, екіншісі Алматының төменгі бөлігіндегі нөмір 1-ші вокзал. Теміржол қатынасы 1-ші маусымнан бастап жанданды. Содан бері бұл вокзал тұрақты жұмыс істеп келеді. Карантинге дейін вокзалда 24 пойыз қабылдауға мүмкіндік болған, ал әзірге санитарлық талаптарға байланысты күніне 12-13 пойызды пойыз келіп, және осы жерден еліміздің басқа да аймақтарына жөнелтіледі. Вокзалға келіп кету еркін, дегенмен де санитарлық талаптар бар. Өзінің жақындарын алысқа жол жіберу үшін, яғни жолға шығарып салу үшін адамдарға вокзалға кіруге, тіпті вагондардың ішінде отыруға да рұқсат. Бірақ дегенмен де әлеуметтік арақашықтық сақталу керек. Бүкіл келушілерге беттеріне бетперде тағу міндетті. Яғни қаладағы әрбір адам көпшілік жиналатын жердің ортақ талаптары бұл вокзалға да міндетті екенін айта кетейік. Қазіргі уақытта бүгінгі таңертеңгі сағат 8:30 Алматы Петропавл бағытындағы пойыз жолға шықты. Сол кездегі жолаушылар көп болатын. Дегенмен ендігі жолға шығатын пойыз тек сағат 1:30 ғана жүреді. Павлодарға бағытталады. Одан кейін Сарыағаш бағыты бар. 2:30 Нұр-Сұлтан бағытындағы пойыз. Сағат 5:00 Атырауға және 6:00 Маңғыстау Шымкент бағыттарындағы пойыздар, яғни осы Алматы 2 вокзалынан жүретін болады. Біз бұл вокзалдың басшыларымен сөйлескен кезде барлық талаптарды сақтап отырмыз дейді. Дегенмен де пойызға жету, яғни жолға шығу үшін адамдар 40 минут ерте келген дұрыс әрине. Өкінішке орай байланыс үзіліп кетті. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Алмас Садуақас, хабарымызды жалғастырамыз.